Гүлнар, сенің туған жылың, қателеспесем, ұлу жылы. Менің білуімше, ұлу жылында туылған жандардың мінезі ашық, жарқын, айтарын тік жеткізетін бір беткей жан болады дейді. Келісесің бе? Дәл жазылған екен, әрине келісемін. Ал жалпы мынау, адамның мінезі, адамның сол мінез құлқы, сол адамның туған күні, айы, жылына байланысты дейді. Бұған не дейсің? Енді мереке бұл жерде 100% барлығында бірдей болу мүмкін деп айта алмаймын, бірақ ұқсастықтар болу мүмкін әрине. Ал келер жылы ит жылы, ит жылында қандай ерекшеліктерді күтеміз, ит жылында туылған жандардың мінезі қандай болмақ, ол сұрақтардың жауабын бүгінгі хабарда іздейміз. Ассалаумағалейкум, Ардақ Тағайын тікелей эфирде, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде түскі таңдық орта толсын хабары. Қайырлы күн, қымбатты көрермендер, күндеріңізге сәттілік тілейміз. Келе жатқан жаңа жыл баршаңызға тек жақсылығымен келсін. Мереке, өткен жылға өкпең бар ма? Жоқ, өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан әрине үміт өте көп. Ит жылында барлық көрермендеріміз толағай табыс күтеді, бақытты күтеді, әрине ол бақытты біз де тілейміз. Ендіше мереке осындай әдемі жақсы көңіл күймен біз хабарымызға арқау болсын деп арнайы бір сюжет әзірлеген болатынбыз, соған назар аударайық. Ендіше ит жылында туған жандардың мінезі ерекшеліктері қандай, арнайы сюжеттен көріңіз. Келер жыл ит жылы. Ит жылының басты сипаттамасы – махаббат пен адалдық. Әлемге әйгілі Майкл Джексон, Стивен Кинг, Сильвестр Сталлоне, Сократ, Юрий Гагариндер осы ит жылында туғандары. Ит жылы туылғандар көбінесе әділдікті жан сүйет, өзінің құқығы үшін күресуге бар күшін сарп етеді, оны материалдық байлық қызықтыра бермейді, қаттыға жет болып бара жатса, жерден қасса да қаражат табады. Басқаларға мін тағып, сын айтуға бейім, жасына жас қосыла келе ол мінезі біртіндеп басылады. Бұл жылы дүниеге келгендердің арасында мұғалімдер мен бизнесмендер көптеп кездеседі. Қол қусырып қарап отырмай еңбек еткендер үшін келер жыл қаржылық тұрғыдан тұрақты болады. Егер қарызыңыз болса, жаңа жылға дейін құтылыңыз. Келер жылы қарызға кірмеген абзал. Дегенмен елімізге ит жылы көптеген өзгерістер әкеледі. Ит жалқауларды жақсы көрмейді. Сондықтан жалқаулыққа салынбаңыз. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Алда келе жатқан 2018-ші жаңа жылымыз құтты болғай, бүгінгі хабарымыз мерекеге арналмақ. Ал біздің студиямызды толықтырып келген, ортамыз толықтырып келген арнайы қонақтарымыз бар. Кімде сеніңіз, құрметті көрмендер, таныс болыңыздар. Дәстүрлі әнші Бауыржан Ермаш, сонымен қатар психолог маман Гүлсара Карайчикова. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Мереке сезіле ме? Керемет, керемет. Бауыржан, жаңа сюжеттен тамашаладық, аңғардық, ит жылында туған жандардың мінезін таңдық, білдік. Өзіңіз осы ит жылында туған жансыз, сол үшін арнайы студиямызға шақырып отырық. Өзіңіз жөнде айтып өтсеңіз, өзіңіз таныстырып кетсеңіз алдымен көрермендерге. Өзім жайлы айта кететін болсам, дәстүрлі әншімін, өзің айта кеткендей, осы өнер саласында жүрген жайым бар бұл күндері, қазақтың киелі қара домбырасын арқалап. Жаңа айтылған бейнематериалға толықтай келсем, негізі, мысалы біздер... Мінезіңіз сай ма сол сөздермен? Иә, сай деп ойлаймын өз басым, себебі біздер отбасымызбен бірге бәріміз ит жылы туғанбыз. Анам да ит жылы туған, айта кеткендей, ол кісі мұғалім болып жұмыс жасауда осы күнде 20 жылдан астам. Адалдыққа барынша берік болуға тырысам өз басым. Солай деп ойлаймын, келсем толықтай ит жылы. Айтар ойын тіке айтатын сын, сынды, мінді сын айтуға бейім дейді. Бейім, ол да рас, ол да рас. Өз басымнан осын тауып отырмын. Бірақ бір ашуландырса, қиындау, қиындау. Сіздің ерекшелігіңіз, қасиетті қара домбыран жаныңызға арқау еттіңіз, өнер саласында жүрсіз. Осы деп айта аласыз ерекшелігіңіз. Иә, осы ерекшелік. Тамаша. Ал Гүлсара апа, жалпы осы енді ит жылы деп жатырмыз ғой, келе жатырған ит жылы, тауық жылмен бұйырса қоштасамыз, ит жылынан қандай жақсы жағымды жаңалықтар күте аламыз, және ит жылы туылған адамдардың жалпы мінез құлқында қандай ерекшеліктер бар деп ойлайсыз? Жаңа айтылған роликте айтылды, Бауыржан да? Бауыржан айтып отыр, иә. Гороскоптардың ішінде жазған. Көп мәліметтердің кейбірлері келіседі, бірақ 100% жаңа сіз айтқандай келіседі деп айта алмаймын, бірақ ит жылы туылған адамдар олар жақсы дос, преданный қазақшасына. Адал дос. Адал дос.
сосын еңбекқор, сосын мақсатына жетуге тырысатын, жететін адамдар болады. Сосын онымен қатар жаңағы жылы, туған жылы бар ғой тағы да. Соның ішінде мысалы жылға да байланысты екен. Егер де мысалы ит жылында гороскоп бойынша там басқа бір несі, а жылы ит жылы болса, иә. Онда оның ішінде әртүрлі мынандай варианттар болып, қызық болып шығады. Бірақ оны оқығанда, мысалы, интернетте там кітаптарда, журналдарда жазады ғой, келесі айда бітпеңіз, келесі айда бітіңіз, келесі жылда бітуге болмайды, там мынандай киім кию болмайды деген сияқты. Соның бәріне оқып қарағанда адамдар мындай зависимый болып та, өзінің басын ойлағанын тоқтатып, соны қайталап жасай береді. Соны мен ойлаймын, ол дұрыс емес, неге десеңіз. Мен де жас кезінде соның бәрін жаңағы традицияларын, да, айтылған жаңағы кеңестерді орындап сөйткенде де, оған қатты бір байланысты, бір сиқырлы жыл өтті деп айта алмаймын да. Сондықтан осыған қатар айтып кеткім келіп отқаны, өзіңізге не ұнайды, сонымен мысалы сол дәстүріңізбен жүре беріңіз. Өзіңізге қандай киіміңіздің бояуы ұнайды, мысалы қазір сары киім киіңіз деп айтып отыр ғой, сол сияқты. Міндетті түрде емес, өзіңізге ұнайды, қалауыңызға қарай, қалауыңызға қарай, иә. Ал енді осы орайда біздің көрермендеріміз не айтады екен, иә, мереке? Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар, біз тікелей байланыстамыз. Біздің номеріміз 30-34-50, Ақмаржан қаламыздың коды 72-92. Және осы орайда, мереке, бізде Гүлсара ханымның алып келіп отырған сыйлығы бар екен, яғни кітап, иә. Кітаптан асқан артық сыйлық жоқ деп білеміз, сондықтан да мереке, өзің таныстыра болса. Біздің арнайы психолог маманымыз өзімен бірге өзінің туындысын, кітабын ала келген екен. Дәл осы бірнеше өзіңіздің күніңізге қажетті ішінде деректер бар. Ендеше осы кітапты психологиялық тұрғыда, иә, өзіңізге қанжығыңызға байлайым десеңіз, хабарласыңыздар. Ақтау қаласының код нөмірі 872-92. Студиямыздың байланыс нөмірі жоғарыда айта кеткендей 30-34-50. Көрермендеріміздің арасында да ит жылы туылған жандар жетерлік. Сондықтан да көрермендер, хабарласыңыздар, өзіңіздің мінезіңізбен бөлісіңіздер, ерекшеліктеріңізді айтыңыздар. Сонымен қатар алда келе жатқан жаңа жыл мерекесімен де құттықтауға рұқсат, мархабат. Жалпы мынау қазақ халқы, артық айтқаным емес, тез сенгіш халық, әртпес, келісетін шығарсың. Мынау күнделікті қазір ғаламтордың дамыған заманы, кітапты оқитындар бар, теледидарды қарайтындар бар, күнделікті жұлдызнаманы айтып жатады. Таңертең ұйқыдан тұра сала өзінің жұлдызнамасын естиді. Естіген жан күнделікті естіген жан сол жұлдызнамасы бойынша жүруге тырысады. Қаншалықты бұл сол жанға әсер етеді, немесе керісінше деп айта аласыз? Адам сенгеніне болады дейді, да? Мысалы, гороскопты оқыған жоқпын, мен ештеңені қараған жоқпын, таңертең көңілді адам тұрып, жаңағы ақ күнді, жарқын күнді рахметімен қарсы алса, онда күнінде сәтті өтеді. Сондықтан көп адамдар, жаңа сіздің айтып отқаныңыздың ішінен, мысалы, мен айналамдағы сондай кездесіп тұрады да, мысалы бір жерге барайық, я болмаса бүгін мынаны істейік дегенде, жоқ, маған үйден шығу болмайды, гороскопта бүгін сол деп жазып қойыпты менің жаңағы знак зодиагыма. Кәдімгі 100% кездесетін адамдар бар. Бар, бірақ оның ішінде мынандай бір сиқырлы нәрсесі бар, психологияға қатысты да, адамның ойы. Біздің миымыз, адамның миы, ол мына біздің қолданатын ең керемет соңғы версия MacBook болсын, там одан да керемет нәрсе оны жаратқан табиғат та. Сондықтан біздің ойымыз мынандай вибрация шығарып тұрады. Сіз не ойлайсыңыз, дәл күніңіз сондай сәтті или сәтсіз болып өседі. Сіз қорқып барсаңыз біреуге, міндетті түрде сізге сол қорқытатын бір жағдай туылады. Соған сәйкес жаңағы күнделікті гороскопты оқып, тіпті оған привязка жасап, жаңағы оған зависимый болған дұрыс емес, керек емес. Керісінше керегімізді алсақ болады. Таңертең тұрған сәттен бастап, өзімізге айнаға қараған сәттен бастап, өзімізге жақсы көңіл күй сыйласақ, барлығы жақсы болады. Сол күніміз сәтті өтеді дейсіз ғой. Бірақ оның ар жағында тағы, оның алдында тағы бір нәрсе бар. Бүгінгі күнді кеше дайындауымыз керек.
ертеңгі күнді бүгін дайындауымыз керек. Жоспар да айтып отырмын. Жоспар, сосын істейтін жаңа істерді алдын ала дайындалу керек. Жақсы. Ал жалпы мынау итшілі туылған жандардың мінезі ерекше болады деп айтып жатырмыз. Жалпы бауыржан, өзіңіз айттыңыз, отбасымызбен осы итшілінде туылдық деп. Мінездеріңіз сай келе ме бір-біріңізбен, анаңызбен? Қиындау енді, былай кей кезде ырылдасып қаламыз дегендей әртүрлі жағдайлар болып отырады, бірақ бәрі жақсы, негізі шүкірміз. Енді келісет деп айталамыз, себебі достыққа жаңағындай адал дегендей о жағынан бәрі керемет деп ойлаймын енді. Ал өзіңіз қаншалықты адалсыз және достарыңыз көп пе? Қаншалықты адалсың дейсің бе? Білмеймін, барынша адал болуға тырысамын. Негізі енді пенде болғаннан кейін түрлі-түрлі жағдай болады ғой, мінсіз адам жоқ демекші. Барынша тырысамыз енді өмірдің несімен, ағымымен жүруге, достарға адал болуға. Жалпы біз бұны не үшін сұрап отырмыз, бауыржан? Бүгінгі таңда адал достардың саны өте аз, иә? Кімнің ақшасы көп, соның досы да көп деген жалпы бір сондай ұстаным бар. Сондықтан да әрдайым досқа адал болу керек. Мысалы, біз итшіл туралы айтып жатырмыз, иә, мереке. 2018 жылы итшілі игілік жыл деп жатырмыз. Мынау 2017 жылы, осы жылы таулы жылына да ешқандай өтпеміз жоқ. Біраз жақсы жетістіктерге жеттік, жеңістерге жеттік. Өлкемізде жағымды жаңалықтар өте көп болды. Жалпы таулы жылы туылғандарды бір еске ала кетейік, мереке. Аузын ашса, арғы жағынан жүрегі көрініп тұратын ақ көңіл адамдар. Еңбек сүйгіш, батыл, ананы да мынаны да білгісі келіп жүргені. Жұрттың назарында болғанда өзін мақтағанды жақсы көреді. Ешкімге сенбейді, тек өз дегенімен жүреді. Тапқан таянғанын бей-берекет жұмсап, ақыр соңында ақшасының қайда кеткенін білмей қалады дейді. Енді бізді көріп отырған тауық жылы туылған жандар болса, расымен де сіздер осындайсыздар ма? Хабарласып, өздеріңіздің пікірлеріңізбен, ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Және де жаңа жыл мерекесімен барша туған туыстарыңызды, достарыңызды дәл қазір құттықтауға үлкен мүмкіндік бар. Ал біз қазір әсем әнге кезек береміз, сонан соң хабарымызды жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Орта толсын хабар тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ит жылы туылғандардың ерекшеліктері. Айтар ойыңыз болса, пікіріңіз болса, жүрек жардақ тілектеріңіз болса, хабарласыңыздар. Ал хабарымыздың соңында ұтымды пікір, сұрақ білдірген жандарға арнайы қонағымыздың өзімен бірге ала келген сыйлығы бар. Ендеше қапы қалмаңыздар. Иә, мереке, кітаптан асқан артық сыйлық жоқ, өйткені кітап құнды дүние. Оның үстіне, бұның ішінде барлық психологиялық тұрғыдан адамның тәнін, жанын емдейтін жақсы кеңестер жазылған екен. Енді кез келген жылы туылған адамның жақсы және жаман мінезі болады, иә? 100% мінсіз адам жоқ бұл өмірде. Жақсы мінездің болғаны әрине жақсы, ал жаман мінезді түзетуге бола ма? Болса, қандай кеңестер айта аласыз? Дұрыс айттыңыз. Керемет мінезінің бәрі жақсы, жаңа қылықтарының бәрі керемет, 100% жақсы адам болмайды жер бетінде. Болғанда жоқ, болмайды да. Оны ішін айтып отыр, мына адамдар өз-өзін алдамау үшін да. Сосын, егер де әрбір адамда бір мықты, жақсы бір қасиеттері, ол қасиеттері адамға өмір сүруге, бір жетістіктерге жетуге көмегі көп тиеді. Ал жаман қасиет міндетті түрде әр адамда да бар. Кез келген адамда. Менде де бар. Бәрінде бар. Сондықтан оған уайымдеп, я болмаса ұқсас мінезін өзін жақсы қылып көрсеткісі келетін ондай жүрс, ол адамды шаршатады, керек емес өтіп істеді. Өзіңізді, адам өзін бірінші тану керек, ол үшін енді жаңағыдай кәдімгідей тізім жазу керек та. Менің жақсы қасиеттерім бір список, менің ұнамайтын қасиеттерім екінші список. Сосын мына екінші тізімдегі ұнамайтын қасиеттерді түзету үшін әртүрлі жаттығулар бар. Оның ішінде бір жолы жеке өз-өзімен жұмыс жасау, да, ол мысалы тренингтерге қатысу, жаңа кітап оқу, бірақ менің байқауым бойынша кітап көп болса тек білім береді екен. Ал адам өзінің тұлғасы мен мінезін өзгерту үшін оған басқа бөтен адам керек екен. Мысалы, мен өз-өзіме кейбір қиын жағдайларда көмектесе алмаймын. Неге десеңіз,
ең керемет кардиохирург болсын, я болмаса білмеймін бір. Дәрігер болсын, да, профессор. Ол өзіне, мысалы, жүрегіне операция жасалмайды ол. Сол сияқты адамның психологиялық жаңа ішкі дүниесі, жаны, ол өте нәзік сондай нәрсе. Сондықтан мен өзімді тіліп, өз-өзіме сұрақ қойып, мен, мысалы, мен қашам онда, менің ішкі подсознание дейді, сол мені қорғап бастайды. Сол сияқты адамға өзінің мінезін өзгерту үшін біріншіден жаңағы іздену керек, тұрмысу керек, бару керек, да, тренингке. Сосын үшінші жолы ол жеке бір адам наставник деп айтады ғой, жаңағы ұстазы, ұстаз талып сөйтіп жұмыс жасаса, мінезді 100% айта алмаймын енді, 70% жаңағы ұнамайтын жаңағы тренингтерден бөлек, иә, үй жағдайында адам өзінің мінезін, мысалы айнаға қарап болсын, немесе білмеймін, өз өзіне ұрысып болсын, қалай түзетуге болады? Түзетуге болады ма? Иә, айнаға қарап. Қазір сіз өте жақсы сұрақ сұрап отырсыңыз, да, неге десең, кітаптың ішінде де бүйтіп жазады, 300 рет мен өзімді сүйемін, мен өзімді жақсы көремін, мен кереметпін деп жаз деп, мысалы, бір атақты адамдардың кітаптары бар, да, бүкіл дүние жүзіне таратылған. Бірақ оны баяғы кезде мен өзім істеп көрдім, сонда ішімнен біреу иә қайдағын айтып тұрсың деген сияқты жаңағы ішкі жанның дауысы шығады, да, кәдімгі ішкі түйсік. Ішкі түйсік, иә, ой түйсік дейді ма, подсознание. Вот сондықтан жаңа айнаға қарап айта беруге болады енді кішкене, бірақ ол оны айтсаңыз күшті болып кетесіңіз деп дегенмен де деп айтсаң, өзіне сену керек сияқты адам. Өзіне сену керек, иә, айтқан ісіне берік, мақсатына жетсе ғана ол адам діттегеніне жетеді деген ойдамын. Жалпы бауыржан, өзіңізге ұнамайтын жағымсыз мінезіңіз болды ма, бар ма өзіңізде, және жойғыңыз келген сәттер болды ма, осы мінезден арылғым келеді мен деген? Бар, енді бұл күндері мына мысалы қазақтың алабай деген иті бар, мысалы бізде төбет, қарасаңыз сырттай көп ұйықтайды, иә, ұйқыны жақсы көреді, тамақ ішеді, қайтадан ұйықтайды. Сол сияқты өзімнің бір сол түсімді бір жойғым келеді, негізі ұйқы жағынан кішкене қиындықтар болады, иә, сол кемшілік тұстарым. Анда санда кешігеміз деген сияқты ғой, енді адам болғаннан кейін түрлі түрлі жағдай болады, солай енді. Ал жалпы өзіңіздің ерекшелігіңіз, жоғарыда айттық, мынау домбыраны жаныңызға серік еткендіңіз, ал одан бөлек қандай өнеріңіз бар, қандай аспапта ойнай білесіз? Бұдан басқа енді біздер оқуда бізге фортепиано деген аспаптарды үйретті, күй санды қазақша, шертер деген аспаптан сабақтар өтті екен. Шертерді былай жобалап бірдеңелі шыңғырлата аламыз енді, бірақ домбырағыдай ешқайсысын тарта алмаймыз сөздің шынайы дегенде. Ал ендеше онда біз бауыржаннан кішкене мерекелік көңіл күй болсын, қонақ кәде сұрайық. Қонақ кәде сұрайық. Енді мына қазақ деген халық әрқашанда қонақ келсе алдына ақ дастарқанын жая салып, ақ көңілмен, кең пейілмен қарсы алатын халықтың бірегей деп те айтуға болады. Соның құрметіне мына Елемес Мағазов деген ағамыздың қазақтың дастарқаны деген әні бар еді, рұқсат болса соның орнына берейін. Амандық пен әрдайым тұрардайым, нәрқашанда арайлап атсын таңым, қонақ келсе алдынан кең жайылар, армасын қазақтың дастарқан айнала терек тал болсын, баланың тілі бал болсын, немересін әлдейлер кемпірменен шал болсын, тату тәттай тұратан абысын келін бар болсын, нәзінің дайы көтерер жеңгейлерім нар болсын, сараңдай ит байғатын қасында сұлу жар болсын, бәрінен де жоқ жаман осының бір айбар болсын. Әр қашанда ән мен күй шабыт үшін
жан жайсан қазақтай халғысын. Қол соғындар отырған баршағайын. Жасыр бақтың болашақ бақты жүн. Айнала терек тал болсын, баланың тілі бал болсын. Немересін әлдейлер, кем бір менен шал болсын. Тату дәддай тұратан абысын келін бар болсан. Нәзілің дай көтерер, женгейлерім нар болсан. Сұраңда ит байқатын, қазыңда сұлу жар болсын. Бәрінен де жоқ жаман, осын бәр айвар болсын. Депті дейді ол. Ой, тамаша. Әрбір сөздің астында үлкен мағына жатыр. Тілек, ән десек те артық емес. Тамаша өнеріңіз өрге жүрсін, бауыржан қашанда. Ал қазір Гүлнар әріптестеріміз арнайы қаламыздың көшелерін аралап, халықта сұрақ қойған болады. Тұрғындардың пікірін білейік, ендеше арна қосулы болсын. Әкеме өзі үйтшілғы, бірақ онда қатты мінезін көрген жоқ. Бірақ бір ашуланса, енді мінезі қатты болады. Әкешемді осы жеті айда тұратын, жаңа жылдармен құттықтаймын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Жаңа жыл жаңа береке, жаңа құта келсін. Үйтшілі тұныш болсын, еліміздің бәрі, осы бәрі Қазақстанда жаңа жылмен құттықтаймын. Үйтшілім бастаймыз, халықымыз, еліміз аман болсын, жылымыз құтты болсын, деніміз сау болсын. Біріміз-бірімізге игілік үшін қызметтен берейік, аннан мұралық. Кейбіреулеріне сәйкес келеді, оның барлығы түгел келмейді ғой дейдім. Адамдардың кейбіреулерінің мінезі сол ана итшілігі, өздеріне сондай бір мінезі болады екен оның дейтін. Барлық адамға тұстас болмайды ғой, оның ішінара болады ғой, сондай болатын көрінеді. Ерекшеліктері олар дейтін мінездері жақсы, ақ көңіл болады итшілдер өте. Сосын дейтін не айтсам болады, өз көп таныстарымнан байқады, айтқан сөздеріне тұратын. Істегенісіне мұқият адамдар болады итшілі. Және де иттің өзі достық символы ғой, сондықтан да олар достыққа адал. Сосын жәкелік барша маңғыстаулықты және бүкіл қазақстандықтарды келе жатқан жаңа жылмен құттықтаймын. Тек сіздес біздес осы жылды да аман есен өткіздейік. Тек табыс тілеймін, биік отбасымыз аман, берекесі қашпай, тек ақша көп болсын. Барша маңғыстаулықтарды осы 2018 жылы жақсы-жақсы табыстар, жақсы-жақсы күшті-күшті тілектер бәрі де орындала берсін. Құтты болсын 2018 жыл. Үш жыл туылғандар міне жалпы. Енді ашуланшақ болатса жалпы. Олай бәріңіз жаңа жылдарыңызды құттықтаймын. Аман жүріңдер, сау болыңдар. 2018 құтты болсын жалпы. Бұл қала тұрғындарының пікірі болатын, ал бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Ұялы байланыспен хабарласқан желіге қосып қалған. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Аха. Біз сізді тыңдап отырмыз. Құрметті көрермен, жақсы, байланыссыз үзіліп кеткенсің. Ал десек те хабарласыңыздар, атсалысыңыздар, тағы да айтылайын, 30-34-50 студиямыздың баланс нөмірі. Еді жаңа Бауыржан өзіңізде көрдіңіз. Біраз көрермендер жалпы жағымды, жақсы тұстарын айтты. Сіз туралы десек те болады. Анау отыр негізі. Жалпы жылы-жылы сөйлесек, жыланынан шығады деген бар, иә? Кез келген адам оған жылы сөйлегенді ұнатады, жаны қалап тұрады. Сіз өзіңіз жалпы айналаңыздағы адамдармен қаншалықты жылы сөйлесесіз? Көңіліңіз болмай тұрса да. Негізі айта кету керек, шын көңіл күйімен жүретін адаммын. Көңіл күйім жақсы болса, тіпті сіз айтпақшы, жыланға да жылы сөйлеп келеміз. Көңіл күй болмаса, қасында жан досыңда да кішкене бүйтіп қабағын түйіп, қар жауып қабағынан жылылық танытпай, кішкене бүйтіп көңіл көтерілгенше дейін сөйтіп, өз-өзімізге келе алмай отыратын жағдайлар да болады негізі кей кездері. Барынша тырысамыз жылы сөйлеуге, себебі адам күні адаммен. Бұл өмірдің басты заңдылығы деп ойлаймын, сыйластық қой. Ең басты сыйластық.
сыйға сый, сыраға бал дейді қазақ атамыз. Сол демекші, жылы-жылы сөйлеуге барынша тырысамыз енді. Жақсы. Хабарласқан Жаңаөзен қаласынан көрерменіміз бар. Тыңдап отырмыз. Қайырлы күн. Аманқос, сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап отырмыз. Ага, сәлеметсіз бе? Мен тілекпен істеп жүремін. Ассаламу алейкумдар. Саламатсыз ба? Ассаламу алейкум. Тікелей эфирдесіз, Азамат. Иә, саламатсыздар ма? Мына ит жылы келе жатырған бәріңізге құтты болсын. Жаңаөзен қаласына жалын-жалын сәлем сіздерге. Мына кішкене ит туралы бір мағлұмат, бір ақпарат айтып кетейін деп едім, мен жалпы бәрі айтып отыр екен мына жерге. Рұқсат. Сонымен? Тыңдап отырмыз. Мынау Европада вообще жалпы мына бүткіл ел бойынша ит деген достықтың символы деп жатады ғой. Кезінде бұрын интернеттен мына әлеуметтік желіден де қараған кезде бір кісі иттің иесі мына неде пойызға мініп кетеді, сол кеткеннен оралмайды екен, бірақ иті сол бірге еріп барған жерде вокзалда қалады екен. Сол ит мысалға 10 жыл 20 жыл сол жерде мекендеп сол жерде қайтыс болған екен иттің өзі. Сол достықтың бір символы деп білеміз енді. Соны айтайын дегенім. Рахмет, құрметті көрермен, пікіріңізге, пікіріңіз маңызды. Иә, дегенмен де бірнеше кинолардан, әлеуметтік желілерден тамашалап жүрміз, көріп жүрміз. Ит адамның досы расымен де. Көрсек, ит кішкентай нәрестелерді де құтқарып жатады. Ит айтқанды тыңдап, не алып кел десең, сонда әкеліп жатады. Бұл нағыз сөйлей алмаса да, бұл адамның ойын, адамның айтқанын бірден тыңдап тұратын ақылды жануар. Өздеріңіз жалпы мынау ит түр-түрге бөлінеді дедіңіз ғой. Бауыржан, өзіңіз қандай ит түрін атасыз? Порода дейміз ғой былайша айтқанда. Енді жеті қазынаның біріне жатқызған қазақ атамыз тазы дейтін итті өзім қатты жақсы көремін. Жүрісіне, жүгірісіне, өзінің танытуына, тұрысына, болмысына тіпті өте керемет. Сол тазы деген итті өзім жаным қатты сүйіп қалайды. Болашақта сол итті баққым келеді, былай достығым өзіме. Сол жақсы. Мөлдір есімді тағы да. Соңында белсенді болып жатыр. Көрермен бар екен. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Тікелей эфирде. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Жаңа жылыңызбен мөлдір келе жатырған. Рахмет, саламатсыздар ма? Халықтың көңілінен шығуға осындай ортаға идея, пікір тастап, осы темалардың үшін алғыс айтып, жаңа жыл Аллах арқылы жақсылық алып келсін деп тілеймін. Рахмет, қысқа нұсқа жағымды тілегіңізге. Құрметті көрермендер, хабарласайық. Ақтау қаласының код нөмірі 87292, студиямыздың тікелей байланыс нөмірі 30-34-50. Алдай қазір тағы да бір тамаша бейнебаянға кезек береміз. Алда келе жатқан жаңа жылдарыңыз тағы да құтты болсын. Жаңа жыл күліп келген, шабыт берген, жаңа жыл келе жатқан, жаңа жылдарыңыз құтты болсын ағайын. Иә, алда ит жылы, махаббат пен адалдықтың басты сипаттамасы дәл осы ит жылы. Иә, расымен де ит адамның досы, жеті қазынаның бірі де осы қазақтың иті. Ендеше түскі таңдық орта тосын хабар өз жұмысын жалғастырады. Арнамызға енді қосылған көрермендерге күн жақсы өтсін деген тілекпен біз сұхбатымызды жалғастырайық күнді. Жалпы енді мынау келер жылы, ит жылы қай жұлдызнамада туылған адамдар үшін бір сәтті жыл? Айта аласыз ба мысалы? Интернеттен көргенімді айтайын жобаларды. Соның ішінде жер земляной знак дейді. Олдың ішінде Овен, Телец, үшіншісін ұмытып қалдым. Сосын Дева да бар сияқты. Олар 2018 өте сәтті жыл болады деп айтылады. Бірақ осы айтылмай алған жаңағы адамдар, знактар, олар ойым деп, жаңағы ойым маған түспет деген сияқты ойым демей ақ қойсын. Жаңа мана басында айтқандай, келесі жыл әрқайсыңызға да, әрбір знаққа да сәтті болады. Ол тек өзіңіздің ойыңызға, өзіңіздің дайындығыңызға, сосын жазылған жоспарыңызға байланысты деп
Бөліп жарарлығы жоқ дейсіз. Шын болады онда. Бөліп жарарлығы жоқ, барлығына бірдей. Жалпы, итшылынан өздеріңіз не күтесіздер? Итшылынан тек жақсылық, қалай айтсам, жақсылық, қуаныш. Қоштасайын деп жатқан тауық жылын бір еске түсіріп жіберейікші. Сіз үшін несімен есте қалды? Қандай да бір жетістіктеріңіз болды ма? Тауық жылы енді мен жылым болмаған соң, онда қатты естеліктері қалған жоқ есімде. Енді келер жыл ит жылынан көп үмін тартып отырмын негізі өз басым. Жоспарыңыздың барлығын ит жылына ағыстырып қалдырып қойдым себебі. Жалпы жоғарыда айтып жатырқ, ит жылында туған жандар кәсіпкер, я мұғалім болып келеді дейді көбінесе. Сізде өзіңіз мұғалімдіктен алыс емес сияқтысыз бауыржан. Өйткені домбыраны шәкірттеріңізге үйретуге болады. Дегенмен де сұрайыншы, шәкірттеріңіз бар ма? Үйретіп жатқан немесе болашақта жоспарыңыз бар ма осындай? Өзіңіздің өнеріңізді таныту мақсатында. Оның бәрі әлі алда, біздер әлі жаспыз. Орысша бір мақал бар ғой, век живи, век учись дейді мысалы. Әлі үйреніп, әлі толысатын, әлі де алар белестеріміз алда деп ойлаймын. Асастық танытпау керек. Өзің шыңдалмай, жұртты шыңдау мүмкін емес деп ойлаймын. Білгенім 9, білмегенім 99 дейсіз. 99, иә, дәл солай. Жақсы. Гүлсар апай, жалпы өзіңіздің туған жылыңыз қандай сіздің? Жолбарыс жылы. Жолбарыс жылы, иә. Жолбарыстар қандай болады? Өзіңіз сипаттаңызшы. Қызықты болып тұрды. Әрбір жаңағы знақта ол мынандай мынандай дейді. Оның бәрін қосып жіберіп бір знаққа да апаруға болады, мысалға да. Жолбарысшыл туғандар, олар жаңағы ашуланшақ, қасқыр сияқты, тістеп алатын, әдісің, үзіп алатын деген сияқты. Деп жазылғанда, соның ішінде жаңағы өте мақты, күші көп деп жазылған. Егер де оның бәріне, жазылғанның бәрін алып, өзіммен бітіп примерка жасасам, мысалға да, оның ішінде келіспейтін жерлерім көп. Мысалы, жұртқыш дейді ғой, жануар, хищник. Жұртқыш жануар ма? Деп айтады ма? Олар мысалы етті жақсы көреді. Жақсы көрек енді жолбарыс ет жейді ғой. Сіз ет жақсы көрмейсіз? Вообще маған ет ұнамайды. Маған жаңағы шөп, фрукты, овощи сондай заттар ұнайды. Табиғи өсетін тағамдар. Мінездің ішінде бұл жылда туылғандар, олар жаңағы жинақысыз, шашыраңғы, сонда айтек, еріншек деп жазылғанды, келісе алмайым онымен. Мен өзімді мақтауға жоқ, жалпы басқа адамдарды да байқығанды. Жалпы өзіңізге қала тұрғындарынан шағымданып келетіндер бар ма? Сұрақтарымен, мәселен, өзімнің мінезім, мынандай мінезім бар, ұнамайды осын, қалай жөндесем болады, қандай көмек бересіз деген шағыммен? Өзімді өзгерткім келеді деп айтатын адамдар аздау, шынын айтсақ та. Көбіне біреуге жалып айтып келетіндер. Біреуді кінәлайтындер көп. Кінәлап, иә, менің күйімді түзетіп беріңіз, әлі әйелімді, әлі енемді, әлі баламды деген сияқты. А оны зерттеп отырып жұмыс жасап көргенде, жаңа жеке отырып жұмыс жасаймыз, сонда бәрі айналып келіп, өзіне келіп екен. Соған біздер, психологтардың жалпы жұмысы, соған тек сен кінәлісің деп айтқан дұрыс емес, профессионалдық емес олдай істесе, оны айналдырып, сөйлетіп келіп, адамның өзі көзі ашылуға көмектесетін. Жалпы адам өзімен күресу керек дейсі ғой. Өзің дамыту керек деп айтайық. Өзің дамыту керек. Адам өз-өзімен күрескен ол өте қиын. Өзің тәрбиелеуден жалықпау керек. Күнделікті тәрбиелеу керек. Өзің жақсы бізге хабарласқан тағы да бір тұрақты көрерменіміз Жанас есімді Жаңаөзендік. Тыңдайық. Ассалаумағалейкум. Жарбасы табыстылығы, өркетіп табары. Мен Жаңаөзенмен көрермен едім. Сұрағым бар еді келген қонақтарға. Осындай бұрыннан сол үш жылы сондай деп дәріптеген біз қасым ағыла десем бір қантасын деп болады. Ол сіздегі балдардың мойнына еш кедергісі жоқ па? Бұл үш жылы сұрағыңыз Жанас аға, сұрағыңызды қысқа нұсқа тағы да бір қайталап өтсеңіз, түсініксіз болып жатыр бізге. Кезекші редакторлар, сұрағы түсінікті болса айтып өтсеңіз.
Сұрағы түсініксіздеу, бәлкім байланыс тұрақтамай жатқан сияқты. Құрметті Жанас, өтініш тағы да хабарлассаңыз, хабарласып, айтар ойыңызды нақтылап айтсаңыз, сұрағыңызға жауап береміз. Ендіше осы орайда біз Мереке Бауыржаннан тағы да бір әдемі ән сұрайық. Жұп болсын деген мақсатпен. Енді мына Маңғыстаудың ойында Хамит Өскінбаев деген атамыз өткен екен. Сол Хамит атамның тамағы ауырып жөтел жүрген шығып екен дейді. Бір күні бір ауылдың іргесіне жақындаған кезде алдынан бір топ қышып, ай Хамит, жаңа дауысыңды сағындық, лебізіңе ынтызар болдық, домбыраңды қолыңа бір ән айтсайшы деп қолқылап қоймады дейді. Сонда Хамит атам тамағы ауырып жөтеліп отырса да, әлгі қыздардың көңілін қимады ма, иә, серілік ұстап қалды ма, жөтеліп отырса да қолыққа басып былай деп салып отқан ән екен дейді. Халық арасында көк жөтеліп тұрғанмен негізі аты қыздар ай. Айтпайды ауысам, ашылмайды ау, жерге жұпар қалам бар, шашылмайды ай, әй, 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 әнім солай қыздар ауы. Жерге жұпар қалам бар, шашылса да ау, күнді солай басымыз, қосылмайды ай, әй, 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 әнім солай қыздар ауы. Бұйра шашым келмейді ау қайыруға, не демей жүр қас дұшпан айыруға, әй, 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 әнім солай қыздар ой. Десе десін қас дұшпан айыруға, әй, балапанда ешік айық жайылуға, әй, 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 әнім солай қыздар ой. Қолқа салдау тар жерде қыз дегенім, қыз еді ғой менің дау іздегенім, әй, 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 әнім солай қыздар ой. Осы жөтел кетсегер тамағынан, әй, әлі талай ауыңа жүз келермін, әй, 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 әнім солай, әй, әнім солай, әй, әнім солай қыздар ай. Сыйладың, Бауыржан. Қасиетті қара домбыраны қашанда жаныңыздан тыстамаңыз, Бауыржан. Біздің арапамыз мәз болды. Иә, көңіліміз көтеріліп қалды расымен де. Ал енді хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Құрметті қонақтар, қорытындылай келе, жаңа жыл келе жатыр. Жаңа жылды әркім әрқалай күтеді. Бірі отбасымен, бірі достарымен. Ал сіздер қалай қарсы алмақсыздар жаңа жылды? Қандай жоспар бар, Гүлсара апай? Жаңа жылды қарсы алу міндетті түрде үйдің ішінде, әдемі дастарханда, отбасымен, от жағып, жаңа свечаны айтамын. 12 сағатты, сағат 12-ні 00-ді үйде қарсы алып, сосын есікті ашып қойып, үйге келетін жаңағы тумағастар, қонақтарды күтіп отырамыз. Әр жылда да солай. 2012 жылға көп адамдар, мысалы жаңағы, өзінің жаңа армандарын, мақсатын тез қағазға жазып, мына жаңағы сигнал беріп атады ғой, 12 сигнал куранты. Сол кезде жазып, сосын оны тез өртеп, сосын оны жаңа ішетін сусына құйып, сосын оны ішіп қою керек деген бір не бар. Иә. Қағида бар. Иә. Пример. Кинода да көрсетіліп жүрген кезінде. Ол кезде біздің миымыз оны үлгермейді. Қапылыстың ішінде жаңа қағазға не жазғанын да ұмытылып кетеді. Сондықтан келесі жылы ішіңе де орындалмайды деп адамдар айтады. Оның себебі жаңағыдай подсознанияға ештеңе кірген жоқ. Сондықтан бүгін мысалы 26-шы желтоқсан әлі 27-28 әлі 4 күндей бар, да? 31-ін айтуға. 4-ақ күн қалды деп айтамыз. Иә. Сондықтан жаңа кеңес айтып жіберіп келіп отыр, да? Сізге де, көрермендерге де. Әрбір жылдың алдында бір апта бойы, бір апта қалған кезден бастап уже жоспар құру керек. Соның ішінде жоспар құрғанда қиын ештеңе жоқ. Адам тізім жазады, өзіне келесі жылда не армандайды,
қандай мақсат жеткісі келеді, не сатып алғысы келеді, я болмаса бір жер қыдырғып келгісі келеді, я болмаса семья құрғысы келеді, я болмаса махаббатын кездескісі келеді, мен білмеймін. Я болмаса тумаласы жазылса екен деген сияқты, оның бәрі адамның тілегі. Соны тым-тым жақсы қылып әпедемін бір қағазға, я болмаса дәптерге жазып, жалпы дәптерге жазған дұрыс, жоғалмайды ол дәптер. Қағаз жоғалып кетуі мүмкін. Соны жазып, сағат жаңағы түнгі 00 уақыт жаңа жыл ауысайын деп жатқанда 2017 қазір кетеді, 18 келеді. Сол кезде, білмеймін, 15 минут бұрын ба, или 10 минут бұрын ба, уақыт жақындаған кезде жаңағы жазылған тізімді асықпай отырып, нақты отырып, жүгірсе емес, жаңағы шайтабаға келді деген сияқты. Оқып, бір сусынды ішіверсе, шай болсын, су болсын да, сонда біздің жаңағы ой түйсігімізге ол сіңеді екен. Сондай, солай істесеңіздер, өте жақсы болады. Мысалы, мен мастер-класстарым болса. Жаңа жыл бәріне жаңа табыс, жаңа бақыт, жаңа қуаныштар, жаңа мақсаттар, жаңа армандар, жаңа шабыт тілеймін. Осы бәрінің ойында ниеттеген барлық армандары орындалсын деймін. Біздер қазақпыз ғой, періштен құлағына шалынсын. Келер жыл тек табыс пен бақыт әкелсін деген. Жақсы, рахмет. Бауыржан, сіздің өз жылыңыз, өз жылыңызда өз дегеніңізге жетіңіз. Армандарыңыз орындалсын. Қашанда жақсылықта жүздесек. Әумин. Қымбатты көрермендер, ет жылы игілік дейді. Я келе жатқан жаңа жыл баршамызға құтты болсын. Балаларымыз бақытты, әр шаңырақ шаттыққа толы болсын. Біз ұмытып бара жатырмыз, мереке. Иә, Гүлзара ханым, бізге де сыйлығы бар кітап, және де көрермендерге де. Гүлнарға бере қойыңыз. Рахмет сізге. Рахмет. Жеке. Егер де подпис керек болса, жазам. Жақсы, бізге жаңа хабарласқан көрермендеріміз бар. Мөлдір және Жаңаөзеннен тағы да бір-екі көрермендеріміз бар. Барша көрермендерімізді хабардан соң міндетті түрде хабарласыңыздар. Мөлдір Аманқос. Бүгін кешкі сағат 18:00-ге дейін 24-ші шағынаудан Маңғыстау арнасының ғимаратына келіп алып кетулеріңізге болады. Ал жерде тұрсаңыз, осы Ақтау қаласында тұратын тумастарыңыз болса, алып кетуіне рұқсат, мархабат, сыйлықтарыңыз тағы да құтты болсын. Жалпы, ит жылы жақсы толағай табыстарға кенелуіміз тілейміз. Жаңа жыл, жаңа жылда жаңа шыр, жасыл шырша жанында шат көңілмен. Сәби жүр дейді. Расымен де жасыл шыршаны айналған шат көңілмен, шадыман көңілмен жүрген сәбилеріміздің көлкісі таусылмасын. Ит жылы игіліктің, ілтипаттылықтың, инабаттылықтың бастауы болғай. Аман болыңыздар, келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар.